Мұратхан әуел бастан-ақ Казстройстекло зауытын елдегі үздік инновациялық жоба ретінде болашаққа бағдарланған кәсіпорын етіп құруды мақсат тұтты. Ол өндірісте тек тың технологияларды қолданды. Шыны өндіру ісінде әсіресе энергия үнемдеу басты назарда еді. Сол кездің өзінде ол энергия ресурстарын ұқыпты пайдаланудың, экологияны қорғаудың және олардың ел экономикасына тигізер ықпалының маңызын терең түсінді. Алайда кез келген жаңа бастама секілді, ол құрған өндіріс ошағы да шенеуніктер тарапынан сынға ұшырады. Себебі ол уақытта нарық үшін басты мәселе арзан баға мен қысқа құрылыс мерзімі еді. Тіпті мемлекеттік деңгейде де энергия үнемдеу мәселесі құрылыс нормалары мен ережелерінің және техникалық шарттарының үйлесімі беріктігі заңдарда толық көрініс таппаған еді. Сондықтан Мұратхан Тоқмәди бұл маңызды мемлекеттік міндетті өз қолына алуға бел буды. Когда я познакомился с Муратханом Токмади, это было в начале 2000-х, когда началась разработка государственной программы по форсированному индустриально-инновационному развитию Казахстана. У меня первая мысль была такая: вот же он, наглядный пример, как это делается. Государство только-только начало писать программу на предстоящий 5 лет. А этот предприниматель уже самостоятельно создал современное высокотехнологичное промышленное предприятие, которое может служить моделью технологического развития промышленности страны. И подумал тогда я, что надо дать дорогу, не мешать таким парням, как Муратхан. И они сами обеспечат форсированное индустриально-инновационное развитие страны, о чем пишется в программе. Потому что такие ребята не замыкаются в своем бизнесе, а думают шире и глубже. Свой бизнес рассматривают в контексте формирования новой современной промышленной культуры, стратегического развития всей страны, строительства нового Казахстана. Очень много как норм, строительных норм по стеклянным изделиям, я думаю, он ввел и продвигал то, что они начали нормы, какие-то СНИПы вводить в Казахстане, я думаю, это от Казстройстекло шло от Токмади Муратхана. Я считаю, что Муратхан в развитие казахстанского производства очень большой вклад внес. 2000 жылдардың басында елдегі үлкен қалаларда құрылыс қарқын алды. Дәл сол уақытта Мұратхан Тоқмәди Қазақстанның энергия үнемдеу жөніндегі ұлттық қауымдастығын құрады. Сол тұста елде энергия тиімділік пен қауіпсіздік мәселелері енді ғана айтыла бастаған еді. Осы салада Мұратхан жүйелі реформалардың бастамашысы болды. Оның белсенді қатысуымен елде техникалық регламенттер мен Қазақстан Республикасының энергия үнемдеу туралы заңын әзірлеу жұмыстары басталды. Ол кезең үшін бұл энергия ресурстарын ұтымды пайдалану жөніндегі мемлекеттік саясатты қалыптастыруға және заманауи технологиялық стандарттарды енгізуге жасалған маңызды қадам еді. Ол өз дәуірінен озық идеяларды алға тартты. Энергия үнемдейтін шыны пакеттерін қолдану, қауіпсіз шыңдалған және ламинацияланған әйнекті пайдалану, ғимараттардағы жылуды сақтау, құрылыс материалдары мен халықаралық сертификаттау жүйесін енгізу, Қазақстанның құрылыс нормалары мен стандарттарын еуропалық талаптарға бейімдеу. Современный уровень развития строительной индустрии невозможно без качественных, безопасных и энергосберегающих материалов. Эти задачи требуют конкретных решений. Одним из решений снижения энергоемкости является значительное снижение теплопотерь в жилищно-коммунальном секторе за счет применения в строительстве и реконструкции энергосберегающих материалов, которые мы уже производим. Однако вынуждены констатировать, что их практическая реализация на сегодня отсутствует. Не отработан механизм контроля за исполнением принятых постановлений. Новые стандарты по безопасности и энергосбережению в строительстве не адаптированы к действующим нормативно-правовым актам, что позволяет проектным строительным компаниям использовать устаревшие СНИПы и ГОСТы, а экспертиза проектов и строительный контроль проводится не на должном уровне, что подтверждено проверкой проектов 100 школ 100 больниц. Возникает вопрос, зачем принимать технические международные стандарты, если они не исполняются? Вместо решения вопроса производства, сохранения рабочих мест, внедрения новых технологий, мы вынуждены тратить много ресурсов на убеждение чиновников и субъектов архитектурной градостроительной деятельности выполнять регламенты и не тратить государственные деньги на закуп строительных материалов и конструкции, которые заведомо не соответствуют требованиям стандартов и ГОСТов. Муратхан всегда был на связи, он фактически
работал почти 18 часов в сутки, у него только был короткий отдых. И знаете, при этом он всегда был полон энергии, энтузиазма, напора. Я бы даже сказал, какого-то влюбленности в свой бизнес. И благодаря этому ему многое удавалось. Вот эта его ассоциация, она фактически была признана отраслевой ассоциацией, и благодаря этому она стала такой платформой для публичных выступлений Муратхана. И к нему начали прислушиваться, заказы стали увеличиваться, производство стало расширяться. Энергия үнемдеу саясатын ілгерілетуде Мұратхан үшін ең маңызды бағыттардың бірі бұл энергия үнемдеуші шыны пакеттер еді. Дәл сол материалдарды Қазақстанда өндіру жолға қойылды. Бұл баға қалыптастыру үдерісіне ықпал етуге және заманауи энергия үнемдейтін технологияларды ел азаматтары үшін қол жетімді ете түсуге мүмкіндік берді. Те нормативно-правовые акты, которые направлены в сторону усиления безопасности строительства, безопасности остекления, те нормативно-правовые акты, СНИПы, ГОСТы, которые направлены в сторону энергоэффективности, энергосбережения, это, конечно, сделано наша ассоциация энергосбережения. И вот мы, начиная с 2008 года, изучив европейский опыт, изучив мировой опыт, когда в жарких странах, в Арабских Эмиратах, в Дубаях стоят небоскребы стеклянные, меня всегда интересовало, почему это здание не греется, да, допустим, да, а там стоят специально солнцеотражающие стеклопакеты. Я бывал в самых холодных странах, да, Европы, допустим, да, допустим, в той же Канаде, допустим, да, там, Норвегии. Почему стоят стеклянные здания, а там не холодно вообще, люди там ходят в футболках, да, там, ну, в легкой форме, потому что там энергосберегающие стекла, да, стоят, энергостеклопакеты, да. И мы вот эти все нормы изучили, так как, слава богу, мы в мировом стекольном бизнесе, производстве имеем свой авторитет, уже заслужили это уважение к себе. Мы вхожи во все мировые бренды стекольные, и они нам поделились своим опытом, своими нормативными правовыми актами в Германии. Мы знаем полностью, из каких стеклопакетов сегодня строятся здания с нулевым выбросом, Zero Energy Development, то есть где здание не топится, просто холодная вода подходит и все, а здание полностью само себя обеспечивает за счет того, что там правильное остекление стоит, за счет там солнечной панели, тепловые насосы и так далее. Вот что стране нужно. Вот именно Муратхан Шахирханович, он был первопроходцем в борьбе за развитие казахстанского производства. Вот в то время, когда строилась Астана, было очень много иностранных компаний. Строили они все такие значимые объекты, но при этом и стройматериалы завозили из-за границы. Естественно, что наши производственные предприятия, те, которые существовали на тот момент, не были загружены на полную мощность. Приходилось бороться за эти объемы. И вот первый тендер, который провела иностранная турецкая компания, Музей истории Казахстана. Очень долго мы боролись за проведение этого тендера. Казстройстекло выиграли этот тендер. И я так была удивлена. Муратхан Шахирханович встает и с таким вот благородством, с таким уважением обращается и к комиссии, и к другим участникам этого тендера. И говорит, вот по случаю того, что это долгожданный первый тендер, который проводит иностранная компания, я готов поделиться объемами с нашими отечественными производителями. Несмотря на меры правительства по увеличению казахстанского содержания, на рынке до сих пор доминирует импорт. Так, за 2008 год доля отечественных производителей стекольной продукции составила всего лишь 11%.
отандық нарықты қауіпсіз әрі энергия үнемдейтін шыны пакеттермен қамтамасыз ету үшін тек мемлекеттің қолдауы мен жоғары технологиялық жабдық өндіру жеткіліксіз. Кез келген бизнестегідей, мұндағы ең маңызды фактор адамдар, яғни мамандардың күші. Ал сол кездегі ел ішінде мұндай білікті мамандар іс жүзінде аз еді. Сондықтан Мұратхан бұл мәселені де шешуге мәжбүр болды. Шетелдік мамандарды тартып, өз қызметкерлерін шетелде оқыту арқылы кадр дайындау ісін жолға қойды. Все знания, которые я получил, по большому счету, это благодаря Муратхану Токмади. Потому что он всегда меня, ну не только меня, многих наших коллег обучал, возил за границу, в Европу, в Россию. Мы все проходили обучение. Вот Муратхан Токмади растил из нас специалистов, которые могут на этом оборудовании работать. Он также стремился, он всегда сетовал на то, что у нас не выпускают специалистов в Казахстане по переработке стекла. Вот он и хотел даже в учебный процесс в высших учебных заведениях, в средних учебных заведениях ввести такие специальности, которые бы, готовили специалистов для именно этой области. У нас даже до сих пор нет. Как руководитель он очень талантливый. Таких руководителей я много где работал, но мало встречал. У него подход очень передовой. Он всегда держал руку на пульсе и смотрел на шаг вперед. Энергия үнемдеу қауымдастығын құру арқылы маңызды құрылыс заңдары мен нормаларын қабылдауға ықпал етті. Сонымен қатар отандық өндірістің дамуына зор үлес қосу арқылы Мұратхан үшін флуат әйнек өндіретін зауыт салу идеясының пайда болуына да маңызды кезең болды. Қазақстанда қауіпсіз әрі энергия үнемдейтін шыны пакеттерді өндіруге қажетті барлық шикізат үнемі сырттан әкелінетін. Бұл өз кезегінде өнімнің түпкі бағасы мен жеткізу мерзіміне де әсер етті. Мұратхан болашақ зауыт үшін серіктес тапты. Ол швейцариялық Галстрioш Евроглас компаниясы. Аталған компания шыны өндірісінде әлемдік көшбасшылардың бірі және энергия үнемдейтін әйнек өндірісінде өз ноу-хауын ұсынған. Болашақ жоба бойынша бірлескен техникалық экономикалық негіздеме әзірленіп, тіпті Қазақстан үкіметі тарапынан да бекітілді. Biz үшін өз технологиямыз бен инновациямызды Қазақстанға сату қызық әрі тиімді. Себебі өркенді елдер қатарына еніп келе жатқан жас мемлекетті біз зерттеп жүрміз. Бұл елдің бүгінгі беталысы қуантады. Сондықтан да бұл жобаға қатысу екі жаққа да тиімді деп ойлаймыз. Алайда мықты идея жең ұшынан жалғасқан жемқорлық пен саяси амбицияларға байланысты тіреліп жүзеге аспай қалды. Бұл енді басты әңгіме. Муратхан Токмади я бы смело назвал пионером в области формирования высокой культуры строительства в Казахстане. Многие его инициативы, о которых он говорил тогда, спустя годы стали неотъемлемой частью современной строительной отрасли. Ол кісі былай деп айтқан болатын. Қуаныш, сен өз еліңнің азаматысың, сенің туған жерің Қазақстан, сен қазақсың, сен өз тілің қазақ тілінде сөйлейсің. Сондықтан біз қазақ бола тұрып, біз осы елдің азаматы бола тұрып, осы салада, шыны өңдеу саласында экономикамызды, елімізді біз қорғамасақ, біз еліміз үшін жан күйдірмесек, басқалар оны ойламайды дегенде осындай айтқан сөзі болатын. Он своим новаторством просто опережал время, он впереди шел. Он задавал прям для него такое значение, как сделано в Казахстане, не пустой звук. Именно он, я не знаю, не сталкивался с такими патриотами, как он.